Ассалаумағалейкум, достар! Меруен Газет арнасы. Бүгін біз нелердің сеттерін жасайтын боламыз, анимелердің. Бұл не, номер екінші не, достар? Номер бірді көріп кетсең, көріп кетіңіздер енді, достар. Енді бұл да мен көп болатын болады видео уақыты. Енді тамашалап көріп кетіңіздер, достар. Енді бізде, достар, 171 просмотр жинапты. Біз рекордымызды орнаттық. Енді біздің рекордымыз 175 немесе 180 просмотр болу керек. И лайк бізде 65 болыпты. Енді 70 немесе 75 лайк жинап кетейік енді, достар, осы видеоға. Ал ендеше біз анимелердің сеттерін жасауға кеттік, достар. Енді бұның ат міне, бәрінің атын білмеймін енді, достар. Әйтеуір жасасақ болды ғой. Оң жақта көрсетіп болады енді, достар. Енді үстіне осы подписка, лайк басып жасап кетейік енді, достар. Енді сендерге көп көп рахмет. Енді рекордымызды орнаттық біз, 60 немесе 65 дегенім. Енді соларды орындап тастадыңдар енді, достар. Сендерге көп көп рахмет. Енді біз мына сеттеріміз көп сөйлемей жасай берейік енді, достар. Енді бірінші сетіміз кетті енді, достар. Ей, әлі мына қара нені киіп алайын, көкті. Енді бірінші неміз бітті енді, анимедегі. Енді екіншісін жасайтын боламыз. Енді арнаға лайк, подписка жасап кетіңіздер, достар. Енді сеттер онша арасында онша ұқсамағандар да, ұқсағандар да бар енді, достар. Енді онша ұқсамағандар да көп. Енді не, сіздер құрып отқанша лайк, подписка жасап кетіңіз. Енді екіншісі бітті енді, достар. Үшіншісі осыны киіп алатын боламыз енді. Бұл да әйтеуір Қайрат Нұртастың шашы екен. Енді үстіне ана пропуск киетін боламыз. Енді қайда ол? Осыны киіп аламыз, болды. Енді көк киіп алатын боламыз енді, достар. Үшінші сетіміз сөйтіп бітетін болады. Үшінші сетіміз біз бітті енді біздің, достар. Енді бұл ақ шаш екен, әйтеуір шаш жалбырап тұр ғой. Ойбай, ой, не деген анименен? Әйтеуір мен Наруто көрмегенмін, достар. Әйтеуір не, мен кішкентай болсам да көрмегенмін. Енді біздің төртінші сетіміз бітті. Енді бесіншісіге келдік, достар. Мына отырсын, қарасай. Енді осы үстіне осыны киіп алатын боламыз, болды. Енді соңғы аяқ киімін жасыл қылып киіп алатын боламыз. Енді қане, ана жазбиштан, әй, осыны киіп алсақ енді, жазбиштан ұқсамайды екен. Енді арнаға лайк, подписка жасап кетіңіздер, достар. Енді біз не, сендерге көп көп рахмет. Енді өте қуанып отырмын енді, достар. Бір күн сайын видео түсіріп тұратын боламын енді, достар. Енді бесінші сетіміз бітті. Алтыншы, ойбай ай, мына қызыл ғой. Несінде, иығында қарға тұр, біздікінде бүркіт тұрады. Қазақтар сыйла ғой, ай, достар. 2000-да алға. Енді бітейін деп қалды енді, достар. Бұда аяқ киім көрсетілмепті. Енді развивающийдан кие салайық бұған. Енді осы бітті енді алтыншы сетіміз. Жетінші сетіміз, ойбай ай, мынаны енді құрастыру жаман келетін болады енді, достар. Бұл да ұқсамаса да құрастыра берейік. Енді осы бітті енді, достар, жетінші сетіміз. Енді сегізінші сетке кеттік. Енді екі ақ қалды ма, не? Енді видео аз болып қалса, ренжімеңдер. Енді тағы аз болып қалса, енді оны жасап жатырмын. Енді қазір енді құрай берейік. Енді үстіне осыны тұра беретін шығар енді. Әлі болмай ма? Осыны кие салайын ба, әлде осыны киейін ба, әлде ананы киейін ба? Ананы кие салайын да енді, достар. Осыны киейін ба енді, білмеймін. Мен осыны кие салайық енді, достар. Енді шалбарына ана пәстегі көкпеңбек киетін боламыз. Енді басқа ұқсайтын зат жоқ енді, достар. Уақыты бітіп қалмаса болар еді енді. Біттен ей, не, қара неге болады енді? Бұл да көк па, қара ма, білмеймін әйтеуір. Енді оң жақта көрсетіліп тұр енді, достар. Сегізінші сетіміз бітті. Енді тоғызға келдік біз енді, достар. Тоғыз, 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 тоғыз. Енді, достар, не, көп сөйлеу керек енді, достар. Көп сөйлесе жақсы болады деген ма дедің ғой. Бір бәлені қуып кетесің ғой естімей, достар. Әйтеуір жасыл не екен бұ да енді, достар. Үстінде бұның әйтеуір любой нәрсені кие салатын боламыз. Енді ұқсайтын нәрсе болды ғой, достар. Енді тоғызыншы сетіміз бітті. Енді соңғы 10-шы сетімізді жасайтын боламыз. Ойбай, мынау патша ма не мынау әлі? Вот, қып-қызыл көз болып. Әйтеуір таяқ па, бір бәле мойнына, қолына ұстап алыпты. Енді, достар, оң жақта көрсетіліп тұратын болады. Сіздер көріп, лайк, подписка жасап кетіңіздер енді, достар. Енді видео бір күн сайын шығып тұратын болады. Сіздер мені қолдасаңыздар, әрине, мен күндегі видео түсіретін боламын енді. Енді, достар, не көп сөйлеу, көп сөйлеу керек. Енді сіздер көп сөйлесем, көп көресіздер дегендей қуып кетесің ғой. Енді, достар, осы шалбарын киіп алатын боламыз. Аяқ киімін әйтеуір жазбештен киейін ба? Аяғына ойланып қоя берейік. Үстіне осыны кие салайын ба? Осыны кие салайын енді, достар, басқасы жоқ енді ұқсайтын. Енді шалбарына жазбештен киейін ба? Жазбештен кие салайын ба деп отырмын сол ше. Жазбештен кие салайын. Енді қап-қара не аяқ киім киетін боламыз. Енді қаяқта? О, осы. Енді 10-шы сетіміз бітті. Енді, достар, өзім сетін құрастырып алайын енді. Енді арнаға лайк, подписка жазып кетіңіздер, достар. Біздің видеомыз бітейін деп қалды. Ал сетімді құрастырып болған соң сіздермен қоштасатын боламын, достар. Енді өзім о сіздермен болған мен, Леон Кезет анасы. Ал пока пока, чао. Арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар. Пока пока, чао.